Қасым Жомарт Тоқаев Назарбаев университетіне барды. Мемлекет басшысы жоғары оқу орнының білім беру, ғылыми зерттеу жұмыстарымен және университетті одан әрі дамыту стратегиясымен танысты. Президентке кампусты ғылыми орталық пен зертханаларда дамыту жоспары көрсетілді. Сонымен қатар ғылым, денсаулық сақтау, цифрландыру, ауыл шаруашылығы, экология және спорт салаларындағы түрлі білім беру жобалары мен бағдарламалары таныстырылды. Университет осы жобалар мен бағдарламалар арқылы мемлекет басшысының бастамаларын жүзеге асыруға өз үлесін қосып келеді. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаевқа университеттің шетелдік жетекші ғылыми білім беру орталықтарымен ынтымақтастығы, медицина және инновациялық кластерлердің жұмыстары сондай-ақ оқу орны түлектерінің стартап жобалары жөнінде мәлімет берілді. Оқу орнын аралап көрген президент студенттермен әңгімелесіп, университеттің құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды.